Тіл тас жарады, тас жармаса, бас жарады мақалын талдау. Қазақ халқы сөз қадірін терең түсінген дана халық. Халық даналығы ғасырлар бойы мақал-мәтелдер арқылы ұрпақтан ұрпаққа жетіп отырды. Әрбір мақалдың астарында өмір тәжірибесі, тәрбие, тағылым және терең философиялық ой жатыр. Солардың бірі тіл тас жарады, тас жармаса, бас жарады деген мақал. Бұл мақалдың мағынасы өте терең әрі өмірмен тығыз байланысты. Қазақ халқы ежелден сөздің құдіретін ерекше бағалаған. Адамның айтқан сөзі кейде үлкен қуаныш сыйласа, кейде орны толмас қайғы әкелуі мүмкін. Сондықтан халық тілге, яғни сөзге үлкен жауапкершілікпен қараған. Мақалдың тура мағынасы. Мақалдың алғашқы бөлігі тіл тас жарады. Мұнда тілдің, яғни сөздің күштілігі айтылып тұр. Әрине, сөз шын мәнінде тасты жарып жібермейді. Бұл ауыспалы мағына. Адамның сөзі соншалықты өткір, әсерлі және күшті болуы мүмкін дегенді білдіреді. Кейде бір ауыз сөз адамның тағдырын өзгертіп жібереді. Ал екінші бөлігі тас жармаса, бас жарады. Егер сөз орнымен айтылмаса, ол адамға зиянын тигізеді. Дөрекі, ауыр немесе орынсыз сөз адам жүрегіне жара салады. Тіпті кей жағдайда адамдардың араздасуына, ұрыс-керіске, үлкен жанжалға алып келеді. Сөздің адам өміріндегі орны. Адамды басқа тіршілік иелерінен ерекшелейтін қасиеттің бірі тіл. Тіл арқылы адам ойын жеткізеді, сезімін білдіреді, қарым-қатынас жасайды. Сондықтан сөз адам өміріндегі ең маңызды құралдардың бірі. Жақсы сөз адамның көңілін көтереді, үміт сыйлайды, шабыттандырады. Қазақта жақсы сөз жарым ырыс деген мақал бар. Шынында да адам кейде бір ауыз жылы сөзге мұқтаж болады. Керісінше, жаман сөз адамның көңілін түсіреді, жүрегін жаралайды. Кейбір ауыр сөздер адам жадында өмір бойы сақталып қалады. Сондықтан әр сөзді ойланып айту мәдениеттіліктің белгісі. Қазақ халқының сөз өнеріне көзқарасы. Қазақ халқы сөз өнерін ерекше бағалаған халықтардың бірі. Би шешендер ел арасындағы дауды бір ауыз сөзбен шешкен. Төле би, Қазыбек би, Әйтеке би секілді даналар сөздің құдіретін пайдаланып, халықты бірлікке шақырған. Мысалы, Қазыбек бидің "Біз қазақ деген мал баққан елміз, бірақ ешкімге соқтықпай жай жатқан елміз" деген сөзі халықтың рухын көтерген тарихи сөздердің бірі. Бұл жерде де сөздің күші байқалады. Бір ғана шешен сөз кейде соғыстың алдын алып, елдің тағдырын сақтап қалған. Тіл мәдениеті және қазіргі қоғам. Қазіргі қоғамда да бұл мақалдың маңызы өте зор. Әсіресе әлеуметтік желілер дамыған заманда адамдар бір-бірімен көбіне жазбаша сөйлеседі. Кейде адамдар ашуға беріліп, ауыр сөз айтып қояды. Мұндай сөздер басқа адамға психологиялық ауыртпалық әкелуі мүмкін. Интернеттегі буллинг, қорлау, мазақ ету сияқты әрекеттер көптеген адамның жан дүниесіне әсер етеді. Сондықтан қазіргі уақытта да сөз мәдениетін сақтау өте маңызды. Адам сөйлер алдында "Менің сөзім қарсы адамға қалай әсер етеді?" деп ойлану керек. Отбасындағы сөздің рөлі. Отбасында айтылған сөздің әсері ерекше болады. Ата-ананың балаға айтқан әр сөзі оның болашағына ықпал етеді. Егер балаға үнемі жақсы сөз айтылса, ол өзіне сенімді, мейірімді болып өседі. Ал керісінше үнемі ұрыс естіп, жаман сөз тыңдап өскен бала тұйық немесе ашушаң болуы мүмкін. Сондықтан қазақ халқы баланы жастан деп тәрбиенің маңызын ерте түсінген. Мұғалім мен сөз құдіреті. Мұғалімнің сөзі де өте маңызды. Ұстаздың бір ауыз мақтауы оқушыға үлкен мотивация береді. Кейде оқушының болашағына әсер ететінде мұғалімнің сөзі. Мысалы, "Сенің қолыңнан келеді" деген қарапайым сөз адамның өзіне деген сенімін арттырады. Достықтағы сөз әдебі. Достар арасында да сөз мәдениеті маңызды орын алады. Шынайы дос ауыр сөз айтпайды. Қазақта "Дос жылатып айтады, дұшпан күлдіріп айтады" деген мақал бар. Нағыз дос адамның кемшілігін мәдениетті түрде жеткізеді. Ал әдепсіз сөз достықты бұзуы мүмкін. Сөздің психологиялық әсері. Ғалымдардың зерттеуі бойынша адамның естіген сөздері оның психологиялық жағдайына тікелей әсер етеді.
Жақсы сөз естіген адам қуанып, өзіне сенімді болады. Ал жаман сөз адамның көңіл күйін түсіріп, күйзеліске әкелуі мүмкін. Сондықтан адам тек өзіне емес, айналасындағы адамдарға да жауапкершілікпен қарау керек. Шешендік өнер. Қазақ халқы шешендік өнерді жоғары бағалаған. Шешен адам халық алдында беделді болған. Себебі ол сөзді орнымен қолдана білген. Шешендік өнердің негізі. Ойдың анықтығы, сөздің мәдениеттілігі, тыңдаушыға әсер ету қабілеті. Бұл қасиеттер бүгінгі күніде маңызды. Әлеуметтік желідегі мәдениет. Бүгінде көптеген адамдар әлеуметтік желіде пікір жазады. Бірақ кейде адамдар жауапкершілікті ұмытып кетеді. Экранның ар жағында да тірі адам бар екенін ескеру қажет. Жаман пікір, қорлау, мазақ сөздер адамның жанын жаралайды. Сондықтан бұл мақал қазіргі интернет дәуірінде бұрынғыдан да маңызды болып отыр. Мақалдың тәрбиелік мәні. Бұл мақал адамдарды әдепті сөйлеуге, ойланып сөйлеуге, мәдениетті болуға, өзгені құрметтеуге тәрбиелейді. Адамның тәрбиесі көбіне оның сөзінен байқалады. Сыпайы адам ешқашан ауыр сөз қолданбайды. Қорытынды. Тіл тас жарады, тас жармаса, бас жарады, өте терең мағыналы мақал. Бұл мақал сөздің адам өміріндегі күшін көрсетеді. Жақсы сөз адамды биікке көтерсе, жаман сөз жүректі жаралайды. Сондықтан әр адам өз сөзіне жауапкершілікпен қарауы керек. Орынды, мәдениетті және мейірімді сөз адамдықтың белгісі. Қазақ халқы сөз қадірін өте жоғары бағалаған. Сол себепті бізде ата-бабамыздың даналығын ұмытпай, әр сөзімізді ойланып айтуымыз керек. Сөз адам айнасы. Адамның қандай екені оның сөйлеген сөзінен көрінеді. Сондықтан әрдайым жақсы сөз айтып, айналамызға мейірім сыйлайық.